Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Сіздермен бірге тағы да мен, Марио. Достар, бүгін біз әлемнің соңғы күні, яғни Last Day on Earth Survival ойынын жалғастырамыз. Алдыңғы серияда біз ақыры альфа бункеріне карточка тауып алдық. Енді карточкамыз міне тұр, біздің карточкамыз. Енді более-менее видеоның алдында мен тамақ жеп, су ішіп алдым. Енді жолға аттанайық. Енді қолыма дым алмаймын, өйткені қазір заттарды тасу керек ана жақтан. Біріншіден, 17 287 болды, жарайды, қазір ашып кетеміз соны. Содан кейін бірінші заттарды тасып алатын секілдіміз. Қазір енді мен дейтін локацияларды қараған жоқпын. Мүмкін, новый локациялар шықса, сол локацияларға барармыз, ол жағын көре жатамыз. Енді не шығатынын құдай білсін ол жағынан. Міне, локацияда шықты. Енді альфа бункеріміз қайда? Біз дейтін, жалпы адам баласы дейтін ең басымен альфа бункеріне баратын еді. Ал біз дейтін ең басымен бункер альфа, бункер бравоға барып, содан кейін бункер альфаға барып жатырмық. Наоборот, бәрі де наоборот. Достар, енді мен алдыңғы кеше ғана, солай айтайық, стрим жасаған болатынмын. Енді стрим болған жоқ, өйткені ол эксперимент ретінде болған стрим. Өйткені мен Омлет дейтін бірдеңе бар, Омлет Аркейд дейтін, короче, сондай программа бар, сонымен түсіріп қарайын деп едім. Былай енді ойыным қатқан жоқ, ойыным қатқан жоқ, тек стрим қатқан. Сол стрим қатып жатыр менде. Сондықтан мен байқаған жоқпын оның қатып жатқанын. Енді өзім ойнап жатырмын мына жақтан. Ал енді компьютермен кіріп қарайын десе, қарасам, короче, стрим қатып жатыр екен. Сол жағынан кішкене не болып қалды. Енді мына жақта заттар шығып жатыр. Мүмкін, болашақта, мүмкін, дұрыстармыз, достар, ол жағын бәрін көре жатамыз. Болашақта бәрі де болады. Енді мына жақта заттар шығып жатыр, жайлап бәрін ашып ашып шығайық. Мүмкін, сериядан тыс біз мына заттарды алып кетерміз. Пока что мына заттар, нелерді ашып кетейік, шкафтарды ашып кетейік. Нормальный заттар шығып жатыр. Енді элементарный, өзінен шығатын заттар шығып жатыр. О, бізге керек нәрсе қазір, бізге керек нәрсе. Так, енді мына жақта тағы не бар? Қазір біз дейтін неге баратын шығармыз? Бункер альфаға. Енді бар, кіріп, осы не үшін келген болатынмын? Монтировка үшін. Бүгінгі серияда біз дейтін неге барамыз? Кешегі вышкаге бара алмай қалған вышкаге барамыз. Сонымен, короче, не істеуіміз керек? Енді өшіміз алу керек, солай айтуға болса егер де. Мына жақтан дұрыстап киініп алайық. Мына жерде не болған сияқты еді? Мана қайда? Мынаны алып алайық, сосын мынаны киіп алайық, мынаны киіп алайық, мынаны. Так, сосын былай екеуін алып алайық та, глокты алып алайық. Сосын мына жақта тағы қару болды ма? Мана қару жоқ, өкінішке орай, қару жоқ бізде. Бірақ енді аптечкалерді алдық. Мына заттар пока что тұра берсін, енді кетпейді ғой ондай, олар пока что кетпейді. Мүмкін, молот сұрақ, молотокты сұрап қалар, алып кетейік. Или қазір восстановить ету керек па екен? Оны көре жатамыз. 17 287. О, мен алғашқы рет кіріп тұрмын мына жақта. Алдыңғы нелерде мен дейтін кіре алмай жүр едім мұнда, өйткені тұра тұр. А, мәссаған, былай екен ғой. Так, енді көрейік. Менің убежищем, сундуктарды үйдің сыртына қоймаңыздар дейді. Так, міне, қайтадан шықтық. Енді затупить етіп жібердік, ана жерде тупить етіп жібердік. Қайта қайта не істеп, қайтадан жоғары көтеріліп кеттім. Байқаусыздан. Ал енді мына жақтан не зат шығатынын примерно білемін мен. Су шығыпты мына жақта, бірақ судың өзі де нормально. Так, бүйтейік біз. Былай артынан өлтіріп тастайық мынаны. Беконымызды. Бом, и ты погиб. Так, мына жақта қайда? Так. Мына жақта шығып барайықшы. Так, мына жерде зомби. Бір зомби, зомби, зомби. До свидания. До свидания, братишка. Енді сенің үстіңді қарайын ба, қарамайын ба? О, купон. Купон бізге керек. Бұйырса мына жақтан не келіп, мүмкін купондар жинап не істерміз. Кейс ашармыз. Ол жағын енді потом көре жатамыз. Так, мына сенің ішінен тағы купон шыға ма? Купон шықты. Мына енді мынау тағы, мына албасты тұр мына жерде тағы. Бом, и ты погиб. Қайда? Мынау. Мынаның ішінен енді примерно не шығатынын білемін мен тоже. Купон шығады қазір. Сосын тағы да қасына қосып нәрсе шығады. Айтқандай, міне, иә. Енді пока что мұнда тұра берсін купондар. Енді біз дейтін, қазір вышкаға барайық, вышкаға көтерілейік. Так, мына жақта не бар екен? Мына жақта ашуға болмайды ма не? Ашуға болмайды екен. Так, мына жақта дым жоқ. Так, мына жақта ше? Мына жақта ашуға бола ма? О, лучше рисковать еткім келіп тұрған жоқ, шынымды айтсам, кеттік. Кеттік. Неге барайық? Вышкаға. Енді вышка қазір, андай детальдар бірдеңе сұрап тұрса, енді не істейміз қазір біз? Так, достар, біз уже вышкамызға кетіп бара жатырық. Ал пока что біздің персонаж вышкаға кетіп батқанда, мен енді сериалдарды дублировать етіп жатырмын, яғни озвучка жасап жатырмын. Яғни дыбыстап жатырмын. Сіздерге ұнаған секілді. Енді мен қазір мына видеоны жазып, енді қазір ютубқа құя берем. Сонымен қатар қазір екінші серияны мен қазір дыбыстаймын. Или мүмкін, This War of Mine-ды жазып, содан кейін барып дыбыстайтын шығармын. Босқа уақытымды кетірмей. Ал біз енді кеттік. Мына жақта монтировканы ашайық. Так. Қаш, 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 қаш. Бум. Так, қаш, қаш. Братишка, қаш. Бүйтіп шығып кетейік сразу. Қайтадан жүгіре ма екен бізге қазір көрейік. Мен жалпы мынандай елеп қазір мынау қайсысы артына қарап тұр да? Онда қазір бүйтейікші біз. Жоқ, өтпей ақ қояйық. А ну идите сюда, твари. Так. Так, қалай не істесек болады мыналарды? Так, көріп қойды, көріп қойды. Бум. Так, ана шошқаларды қарашы жүгіріп батқан. И сен кедей бар. Өйт, қаш, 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 қаш. Айнал, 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 айнал. Досым, айнал бүйтіп. Бүйтіп қайттан, қайттан енді тиіс, тиіс, тиіс. Ұр, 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 нормально. Мәссаған, сынып қалды ма не қолымызда қару? Өйткені мына жақта зомбиларды өлтіріп, өлтіріп тастайық. Мынандай варианттар болатын еді ғой. Так, аналар дейтін. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Қума, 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 қума. Өйт, қаш, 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 досым, қаш. Так, так, үстіндегі нені сындырып тастады. Енді шығып кетейік, жайлап шығып кет, шығып кет, шығып кет, шығып кет. Шығып кет. Үйге келдік, енді, полуголый болып келдік. Енді заттарымыз сынып жатыр. Керегіміз заттарды лақтырып кетейік мына жаққа. Сосын қазір керек нәрселерді алып, сразу жолға жөнелейік. Так, мына Тамақ керек болады қазір бізге. Монтировка бар. Енді қазір мына жақта бізге не керек? Бізге так. Бізге мынау керек. Мынау керек секілді. Так, сосын мынау керек. Монтировка тұра берсін. Енді қолымызға қазір мынаны алайық. Сосын үстімізге қазір сынып қалып жатса, на всякий случай, на всякий случай, немізді алайық, киім алайық. Қазір бұзылып қалса не істейміз қазір, ана жақта тағы жүреміз ғой. Тағы қуып дала қуып жүреміз. Мынаны алайық. Сосын, айтпақшы, новый обновлениемен, достар, мына, костюмдердің скин өзгерген екен. Текстурасы өзгерген. Мынау өзгерген, басымен мынау, мынау, сосын, осы, тек қана осы үшеуі сияқты өзгерген, скинмен. Ал басқа ештеңе өзгеріс көріп тұрған жоқпын мен мына жақтан. Енді қазір мынаны киіп алайық аяғымызға. Ал, а, жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Сен маған жоқ деме. Мынаны киіп алайық, ал кеттік ал. Нормально болған сияқты. Енді мынаны былай алайық. Сосын мына жақта бізде аптечка болды, по идее аптечка болды. Бізде мына жақта аптечканы алып алайық, сосын жолға жөнелуге болады. Жайлап жөнелуге болады жолға. Ал, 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 ал. Киіп ал. Енді, сенбейді. Так, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Қайда қойдық біз? Қайсысында еді? Мында ғой. Мында тастап кетейік. Енді кеттік жолға. Все, все, все. Все решено. Все решено, достар. Пока что аяқтамаймыз. Біздің персонажымыз уже кетіп батыр. Неге? Вышкеге біз заттарды алдық та, қаруды алдық та, енді жолға жөнеліп бара жатырмыз. Енді қазір қолымызда, молот, разрушитель, сосын 2 аптечка, үлкен аптечка, яғни сосын 20, кішкентай аптечка. Енді кірейік. Біз дейтін енді, вооружен до зубов дейді ғой, бірақ, қазір көреміз ол жағын. Жайлап енді, осы серияны, нені, вышкамызды очистить етейік те, тазалап тастайық та, осы серияны аяқтайық, достар. Өйткені қазір, 23 минуттай болып қалған секілді видеоға да. Воу, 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 тихо. Тыныш, достым, бит жайлап осындай макармен, өлтіруге болады бәрін. Бәрін осындай макармен өлтіріп тастайық. Так, тұра тұр, тұра тұр. Ё-моё, сендер дейтін, быт-шыт қылып жүрдіңдер ғой мені, ёханый рой. Не істейді мыналар үшін? Қазір енді заттар киіп алайық, бізге киім киіп алайық. Енді қазір қолымызда глок бар ғой, айтпақшы, глокты бұзып тастайық. Қазір қазір тұра тұр. Былай, былай, былай. Киіп алайық енді глок. Глокты ұстап алайық та. Глокты сындырайық жайлап. Так, нешінші минут кетіп жатыр уже? 25 минут, по идее, да? Қателеспесем. Или 23. Қазір мен дейтін обрезать ететін жерлер бар, ананы істейтін жерлер бар. Сонымен бітеді. Так. Тұра тұршы қазір. Қолымызға бүйтейікші. Мынаны алып алайық. Жайлап, жайлап, жайлап бүйтіп. Так, мына толстяк, толстяк. Бүйтіп өлтіріп тастайықшы, нормально. Неше толстяк қалды ананың ішінде? Так, аздай қалған сияқты ғой, да? По идее, аз қалды. Так, нормально, нормально, нормально. Неге секірмей жатыр олар? Так, осылай өлтіре берші ал. Осылай төреші ал. Так. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я верю в тебя, мен саған сенемін, досым. Так, енді бүйтейік қазір. Алар біз жүгіріп болғанша, бізге жетіп болғанша. Ал, тез, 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 тез. Үлгерем ба екен? Үлгерем ау деймін. Бүйтші. А, краса. Ей, ей, қума, құрсын. Ат таста бет. Застрели подонка. Пусть подыхает. Болды. Все, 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 все. Уф, әрең дегенде, әрең дегенде шешіп тастадық. Енді мына жақта енді бойня болды кәдімгідей. 20 аптечкамның бәрін құртып тастадым қасқа. О, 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 стой, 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 стой. Ромео дейтін карточка тауып алдық. Енді Ромеоға транспорт керек қой. Енді, ох, мына жақта Дельта. Дельтаға берді сосын. Ал мынаны көрейікші, ал. Не істеу керек мұнда? Генератор керек дейді. Білмедім, осындай нәрселері бар екен. Енді генераторды істейміз, бұйырса. Ал қазір айналамызды қарап шығайық. Яғни, достар, бүгінгі серияны аяқтаймыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, коммент қалдырып кетіңіздер. Сосын, әрине, каналға жазылып, достарыңызды менің каналыма шақыруды ұмытпаңыздар. Ал сіздермен бірге болған мен, Марио, достар. Келесі бөлімдерде кездескенше, қош сау болыңыздар.